Армыстар, құрметті көрмен, тікелей эфирде хабар арнасы жаңалықтары сіздермен Сағыныш Әбікеш және сурдо аудармашы Самал Жантемір. Елімізде соңғы 4 жылда сұйытылған газға сұраныс 2 есе артқан. Былтыр көгілдір отын ішкі нарықта 900 мың тонна болса, оның 545 мың тоннасы газ құю станцияларына берілген. Ал бұл өндірілетін 1 миллион 300 мың тоннаның 850 мыңы газ құю бекеттеріне берілгелі отыр. Бұл туралы бүгін мәжіліс депутаты мәліметті. Бақтығожа Ізмұхамбетовтың айтуынша, сұраныстың артып келе жатқан ескеретін болсақ, 2019 жылы газ тапшылығы болуы мүмкін дейді. Сондықтан газ делдарсыз сатылуы керек. Ол үшін электронды сауда алаңы қарастырылған. Бұл жүйе 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап кезең-кезеңмен жүзеге асырылатын болады. Сондай-ақ, бұрын газға сұраныс тікелей энергетика министрлігіне түсетін болса, енді сұраныс әкімшіліктер жанында құрылған арнайы комиссияға түсетін болады. Әкімшілік берген айлық газ бөлу жоспары да түзету енгізілу керек болған жағдайда энергетика министрлігіндегі әдейі құрылған комиссия ол жоспарды, айлық жоспарды өзгертіп, қайтадан әкімшілікке жолдайды. Әкімшілік бұл түзетілген айлық газ тарату жоспарын 3 күннің ішінде түзетіп, кері энергетика министрлігіне тапсыруға тиісті. Бүгін Үркер ұлттық байқауының жеңімпаздары марапатталады. Биыл бақ өкілдерінің байрақты бәсекесі екінші рет өтеді. Қатысушылар 14 аталым бойынша марапатталмақ. Жеңімпаздар естелік кәдесыйлар мен ақшалай жүлдеге ие болады. Үздіктерді марапаттау рәсіміне танымал журналистер, тележүргізушілер, эстрада мен шоу-бизнес жұлдыздары қатысады деп жоспарланған. Естеріңізге сала кетейік, Үркер ұлттық байқауы өткен жылы ақпарат және коммуникациялар министрлігінің бастамасымен жарияланған болатын. Астанада World of Trade 2018 халықаралық жиынның қатысушылары бас қосты. Кездесу ұлттық сауда саласын нығайту және халықаралық сауданы жандандыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Бұл шараға қатысуға 8 мемлекеттен 100-ден астам сауда желісі ниет білдірген. Екі күнге жалғасатын шара барысында үздік тауар өндірушілер мен саудагерлер 6000-нан астам екі жақты кездесу өткізбек. Нәтижесінде 500-ге тарта келісім шартқа қол қойылады деп көзделген. Өте сондай жабық жиын, үлкен жиын. Себебі көптеген сол тауар өндірушілердің бас топтары, мысалы директорлары, олар өзара жиналып, сол жерде көптеген заманауи жаңа қандай сұраныстар бар, қалай тауарларды жақсырақ саудада, ортамызда, қоғамда, нарықта сатуға болады. Алматы қаласындағы Құлжа күре жолының бойындағы қоймалардан өрт шықты. Суыт хабар таңғы 6-да келіп түскен. Тілсіз жаудың күшті болғаны соншалықты өрт сөндірушілер тікұшақтың қызметіне жүгінуге мәжбүр болды. Әуе техникасының көмегімен 130 тоннадан астам су шашылған. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Сандуғаш Баймұхамбетованың хабарлауынша, өрт сөндірушілер жеткен уақытта 7 қойманы тілсіз жау шарпып үлгерген. 9-ші қоймаға келгенде қызыл жалын оқшауланған. Барлығы ангар тәріздес 13 қойма бар, дейді Сандуғаш Баймұхамбетова. Алдын ала болжам бойынша шамамен 17 мың шаршы метрден астам жерді өрт шарпыған. Өрт сөндіруге 20 техника мен 75 маман жұмылдырылды. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті өкілінің айтуынша, сағат 10-нан 46 минут кеткен кезде өрт толығымен сөндірілді. Зардап шеккендер жоқ. Өрттің шығу себептері анықталуда. Осы жерде Алматы қаласының өрт зертхана қызметкерлері жұмыс істеуде. Жаханан бірер ақпары, Грекияда туласы жауған жауын салдарынан бірнеше қала су астында қалды. Ауа райының қолайсыздығынан әсіресе Афинаның солтүстік батысындағы Мандра қаласы қатты зардап шеккен. Қаланы лай су басып бірнеше жол торабы жабылды. Халкидики түбегіндегі Синтония муниципалитетінде де ғимараттар топан су астында қалып, автокөлік қозғалысы шектелді. Табиғи апатқа байланысты елдің ұлттық метеорологиялық қызметі қауіптің ең жоғары деңгейін жариялады. Оңтүстік Корея мен Корей Халық Демократиялық Республикасы автомобиль жолдарын біріктірмек. Атап айтқанда, қос тарап солтүстік Кореяның Кэсон қаласы мен оңтүстік Кореяның Мунсан қаласын жалғайтын 19 шақырымдық тас жол салуды көздеп отыр. Жоба жүзеге асса, Пхеньян мен Сеул арасында кедергісіз жүріп өтуге мүмкіндік туады. Бұл мәселе бүгін Хан Муджумонда өткен жиында талқыланды. Осы учаскедегі құрылыс жайы да бұған дейін де айтылып келген болатын. Алайда екі ел арасындағы экономикалық ынтымақтастыққа солтүстік Кореяға қарсы енгізілген санкциялар кедергі.
Аймақ жаңалықтарына келсек, Ақтөбенің орталығында ең ірі жолайрық пен жерасты жолының құрылысы басталды. Қаладағы көлік кептелісін азайту мақсатында салынып жатқан құрылысқа облыстық бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінді. Одан бөлек үлкен даңғылдың бойындағы Сазды каналының үстіне көпір салынып, жол 4 жолақты болады. Жалпы қала бойынша 30 жоба іске асырылып жатыр. Оның 7-і күрделі жөндеу, 11-і орташа жөндеу болса, 5 жолдың құрылысы басталды. Биыл бірнеше жолды кеңейту көзделген. Сонымен бірге жол жиегіне су жүретін арықтар салынады. Айта кетейік, жол құрылысына жергілікті зауыттардың өнімдері пайдаланылып жатыр. Көпір өткелі 300 миллион астам құрап отыр. Мамет көшесінің жөндеу жұмыстары 600 миллион астам сомын құрап отыр. Жалпы осы жол инфрақұрылымын дамыту мақсатындағы осы жол айрықтары 2 миллиард астам сомын құрап отыр. Аталмыш қаржы көлемі облыстық бюджеттен бөлінген болатын. Қостанай облысында цифрлы Қазақстан бағдарламасы бойынша өңірдің тарихи орындары көрікті жерлері үшті порталына енгізілді. Сондай ақ жақында туристерге бағдар беретін интеллектуалдық чат жұмысты бастайды. Халық көп шоғырланған жерлерде ақпараттық дүңгіршіктер пайда болады. Бұл жобаларға жергілікті бюджеттен 15,5 миллион теңге бөлініп отыр. Электронды көмекшілер қонақтарға демалыс түрін орнын алдын ала таңдауға мүмкіндік береді. Сондай ақ портал арқылы қонақ үйге қажетті қызметке тапсырыс беруге болады. Болашақта емдеу сауықтыру, аңшылық құру қосылады. Мамандар саланы цифрландыру облысқа келетін туристердің санын арттыра түседі деген пікірде. Ең бастысы біздің өңірге келген турист қайда тоқтап, қайда баратындығынан, кіммен кездесіп, демалысын кім ұйымдастыратындығынан хабардар болады. Сонда жеке саяхатшылардан гөрі ұйымдасқан түрде сапар шегушілердің қатары көбейеді деген ойдамын. Жоспарымыз бойынша жыл сайын туризм көрсеткішін шамамен 4%-ға арттыру көзделіп отыр. Көкшетаудағы жеңіл атлетика манежі ширек ғасырдан соң мемлекет меншігіне қайта өтті. Аталған ғимарат 1989 жылы тұрғызылған. Алайда бірнеше жылдан соң манежі жекенің қолына өтіп кеткен. Кейіннен тағы да сатылып, нысан талан-таражға түскен. Осылайша жақында ғана облыстық әкімдік ғимаратты банкте кепілдікте тұрған жерінен 147 миллион теңге беріп қайтарып алды. Енді мұнда 200-ге жуық бала 42 айынан бастап жеңіл атлетикамен айналысатын болады. Ғимарат жекенің қолында болған кезде де жергілікті атлет осы жерде ешқандай жағдай болмаса да ақы төлеп жаттығуға мәжбүр болған. Себебі қалада жеңіл атлетикаға арналған басқа нысан жоқ. В этом году у нас планируется текущий ремонт. Биыл әзірге мұнда ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Осы жазда қабырға сырлан төбе сақталады. Кабинеттер де жөнделеді. Қазірдің өзінде кәріз жүйесі қалыпқа келтірілді. Ал күрделі жөндеуге қаражат келесі жылы бөлінеді деп үміттенеміз. Условия для занятий спорта нету. Мұнда спортпен айналысуға ешқандай жағдай жасалмаған. Киім шешетін бөлме быт-шыт болып жатыр. Жуынатын орын атымен жоқ. Енді күзден бастап осының барлығы болады деп сенеміз. Шығыс Қазақстан облысында туған жер бағдарламасы қарқын алып келеді. Ақсуат орта мектебінің 1975 жылғы түлегі ұстаз, ғалым, қоғам қайраткері Шырын Құрманбаева осымен үшінші кабинетті жабдықтауға қол ұшын беріп отыр. Сынып бөлмесіне білім саласына жарты ғасыр ғұмырын арнап жүздеген саналы ұрпақ тәрбиелеген Дина Әбілмәжінқызының есімі берілді. Мұнан өзге мектеп түлегі өзі басқаратын университеттің 7 гранты ақсуаттық талапкерлерге табысталатынын айтты. Ауданда туған жер бағдарламасы аясында жыл соңына дейін жалпы құны 83 миллион болатын 38 жобаны жүзеге асыру көзделіп отыр. Біз енді ұстаз болғандықтан ұрпақтың білімді болғанын, тереңді білімді болғанын өте қажет етеміз. Сондықтан оларға біз көмек етуіміз керек. Тек қана бұл кабинеттер ашылып қана қоймайды. Сол кабинеттерге ары қарай методикалық бір уақытта жабдықтап, ары қарай біз қосымша әр жылда әр ау кітаппенен басқа мына жаңадан шығатқан құрал жабдықтармен жабдықтап отырамыз. Дәл қазір тікелей эфирге білу маңызды бағдарламасы шығады. Бүгін байланыс және ақпарат қызметкерлерінің күніне орай Үркер ұлттық байқауының жеңімпаздары марапатталады. Соған орай студиямызда Үркер 2018 ұлттық сыйлығын ұйымдастыру тобының өкілі Белла Орынбетова қонақта. Хабарды әріптесім Руслан Оспан жүргізеді. Ал мен сіздермен қоштасамын, бас арнамыз қосулы болсын.